Тарих ағай. Сәлем достар, бүгінгі тақырыбымыз ғарыш көрген үш қазақ туралы болады. Киелі қазақ жерінен үш ғарышкер шыққан. Олар Тоқтар Әубәкіров ғарышта 7 күн 22 сағат 13 минут болған. Ал ғарышта ең көп болған Талғат Мұсабаев. Ол 341 күн 9 сағат 48 минут болған. Яғни бір жылға жуық уақыт ғарышта өткізген. Ал Айдын Айымбетов болса 9 күн 20 сағат 13 минут болған екен. Үш құранға да ғарыш кеңістігін бағындырған үшін, ұшу барысында батырлық пен ерлік көрсеткен үшін халық қаһарман атағы берілген. Бұл атақ Қазақстан бойынша 27 адамда бар, ал ең соңғы алған Айдын Айымбетов. 1991 жылы 2 қазанда Тоқтар Әубәкіровтің ғарышқа ұшқан күні Александр Волков және Франц Фибектермен бірге Союз ТМ-13 ғарыш кемесімен ұшырылды. Күллі түркі халықтарының тұңғыш ғарышкері. 2001 жылы Стамбул қаласында түріктің тұңғыш ғарышкері атағын Түркия елі берді. Әлемнің 256 ғарышкері. Тәуелсіздік алған жылы қазақ ғарышқа ұшты. Жаңыз менің мақтанышым емес, халықтың мақтанышы болды қазақ шыққанына, ғарышқа шыққанына. Қонғанда әрбір қазақтың көзіне қарап, бойына қарасақ бәрі бетінде жазылып болды. Мен көздерімде жас ағып, мен Тоқтар, мен де сенімен ұшып барғандай болдым деп. Жүрегі жарылып, қуанып, соған мен ойлаймын, тәуба ол міне егемендің бір биттей ғана тоқтасы жетістігінің бірі. Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіровтен кейін ғарышты бағындырған Талғат Мұсабаев еді. Талғат Мұсабаев ғарышта 3 рет болған екен. В 1994 жылы ғарышқа бірінші рет шыққанда 126 күн ғарышты өткізген. 1998 жылы ғарышқа екінші рет шыққанда 208 күн ғарышты өткізген. 2001 жылы ғарышқа үшінші рет шыққанда 8 күн ғарышты өткізген. Әлемнің 309-шы ғарышкері. Талғат Мұсабаевтың хоббиі фортепиано мен гитарада ойнау және ән салу. Сондай-ақ ғарыш кеңістігінде тұңғыш рет ән айтқан ғарышкер. Өте тамаша! Талғат біздің Мұсабаев өзі әнші жігіт, музыкальный жігіт. Ол өлеңді, сол өлеңді, көзімнің қарасын жақсылап тұрып, сол ғарыштан кейін айтып берді, гитарасымен. Айдын Айымбетов 2015 жылы 2 қыркүйектен 12 қыркүйекке дейін экипаж құрамында кеме командирі ресейлік Сергей Волков және Дания корольдігінің астронавты Андрес Могенсен мен Союз ТМ-18М ғарыш кемесінің борт инженері ретінде ғарышқа ұшты. Айдын Айымбетов ғарыш кеңістігінде бірқатар ғылыми зерттеулер жасаған, соның ішінде мидың радиацияға әсерінде зерттеген, ұлттық киімдер мен ұлттық тағамдарды дәріптеген тұлға. Ол ғарыш кеңістігінде ірімші, құрт, қазы қарта, тағы да басқа тағамдарды апарған. Салам алейкум, землянам, чечен, қазақстанцам. Достар, бір қызық сәйкестік. Тоқтар Әубәкіров ғарышқа ұшқан кезде оның кеме командирі Александр Волков болса, ал Айдын Айымбетов ғарышқа ұшқан кезде Александр Волковтың ұлы Сергей Волков оның кеме командирі болды. Екеуі де орыстың ғарышкерлері. Достар, бүгінгі тақырып аяқталды. Егер тақырып туралы толығырақ мәлімет алғыларыңыз келсе, e-history.kz сайтына кіріп оқи отырыңыздар. Ал егер видео ұнап жатса, әдеттегіндей лайк басып, астына пікірлеріңізді жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. Тарих ағай.